Облыс бойынша ұбыты тапсыруға 13800-ге жоқ өтініш түскен, соның 9000-нан астамы ақталық жастарға тиесілі. Барлық түлекке білімін дәлелдеу үшін 2 мүмкіндік беріледі. Бүгінде 6000-дай талапкер сынаққа қатысқан. Тақырыпты тестілеу өтіп жатқан орталыққа барып қайтқан тілшіміз тарқатады. Әуелде оқушылар ұбытына аттестат алу әрі университетке түсу мақсатында тапсыратын. 6 жылдан бері түлектер оған тек жоғары оқу орнының студенті атану үшін қатысады. Тест тапсыруға өтініш беру я бермеу әр талапкердің өз еркінде. Оған қоса білім сынағы компьютерлік форматқа көшірілді. Қазір өңірде 3 тестілеу орталығы жұмыс істеп тұр. Біреуі облыс орталығында, қалғаны Жаңаөзен қаласы мен Бейнеу ауданында орналасқан. Мектеп бітірушілерге 3 міндетті және 2 бейіндік пән бойынша тапсырмалар ұсынылады. Ең жоғары балл 140. Сынақтан өтуге 4 сағат беріледі. Оқушылардың айтуынша, ұбыты сұрақтары аса қиын емес көрінеді. Негізі тапсырмалары оңай, ұпай түсінікті. ұбытыға мен деген 4 айдай дайындалдым, және 117 балл алдым. Ендігі уақытта бізде ұбыты тапсыру өте жеңілдеді деп ойлаймын. Себебі де бізде электронды форматта тапсырамыз. Яғни қағаздан қарағанда біздің қорытынды өте жылдам шығады. Біз ол қорытындыны телефон арқылы қарай аламыз тест-центрден, және сол жерден біздің сертификатты қорытынды шығады. Бұл менің екінші ұбытым. Біріншісіне 100 балл алдым, осында енді 93 алдым. Сұрақтары қатты қиын болған жоқ, дайындалған сұрақтар келді. Компьютермен тапсырған оңайлырақ, жаңа калькулятор қолдана болады, ішінде химия тапсыратындарға Менделеев таблицасын береді. Енді бірақ айтатын бір минусы бар, орын тығыз, ешкім аз, орын жетіспейді, қолың қысылып қалады. Еще андай клаустрофобия ауыратын балдар енді жан жағына үстінгі камера, бетінгі камера енді соған нәсіп қалады сияқты деп ойлаймын. Биыл аймақ мектептерінен 7400-ден астам түлек шықты. Ал талапкерлер үшін қосымша 1500-дей нысаналы грант бөлінді. Сондай ақ жергілікті бюджет қаражаты есебінен 175 грант қарастырылған. Ақсыз оқу мүмкіндігіне медицина мен өнер саласы мамандықтарын таңдағандар ие болады. Жалпы грант, одан кейінгі нысаналы грант, одан кейінде біздің Маңғыстау облысының өзінің жергілікті бюджеттен бөлінетін білім гранттары бар. Ол 175 грант. Оның қазіргі уақытта жалпы комиссиясы өткен болатын. Бұл өңірге қажетті мамандықтарға ғана бөлінетін грант. Бұның ішінде биылғы жылы жалпы медицина мен өнерге бөлінді. Сондықтан біздің қазіргі түлектеріміздің жоғарғы оқу орнына, оның ішінде білім гранты арқылы оқуға түсуіне көп деген мүмкіншіліктер бар. Ұлттық бірыңғай тестілеу 5-ші шілдеге дейін жалғасады. Содан соң түлектер үшін жоғары оқу орындарының өкілдерімен кездесу ұйымдастырылады. Онда жастар университетке түсу туралы сұрақтар қойып кеңес ала алады. Мөлдір Батырбай, Ролан Аметұлы, Дидар.